Сосын, достар, айтамын да, менің үйім дейтін нормально, иә, бірақ дейтін мына жер сынып тұр. Сосын дейтін, достар, міне, так, мына жерде іші дейтін че-то ұнамай баратыр. Ну, достар, сіздер осы жерсіздер ма? Хей, бәріңе сәлем, достар, бұл мен Расыл, достар. Мен дейтін бүгін өзімнің ауылымда жүрмін, достар, иә. Бүгін дейтін мен өз ауылымда жүрмін, достар. Достар, және де тауып көріңіздер, мен бүгін не істеймін, достар? Иә, әрине, көріп тұрғандарыңыздай, мен дейтін, достар, көріп тұрғаныңыздай, мен креативтемін, достар. Иә, бүгін маған дейтін админ креатив берген болатын, достар, иә. Сондықтан дейтін, ну ладно, достар. Сосын дейтін бүгін ремонт жасаймыз үйімізге, достар. Ремонтты сағынып қалдым, достар. Бүгін ремонт жасаймыз. Так, достар, бүгін ремонт жасаймыз, достар. Сондықтан дейтін ремонтке дайындалу керек. Так, мен дейтін бірінші неден бастарымды білмей тұрмын, достар. Ну ладно, кетті уже бастап. Бірінші мынаның бәрін сындырып тастаймыз, достар. Так, ой, ё-моё, жедел кетті, неғып келдің? Так, аха, осылардың бәрін сындырамыз. Так, заттардың бәрін. Ну ладно, потом қоятын боламыз. Пока дейтін мына жерде тұра тұрсын. Так, иә, достар. Так, ей, сен кет бар, жедел вообще дейтін менің үйіме кіріп алып, ё-моё. Так, достар, иә, міне. Так, осыларды да, так, аха, ой, ё-моё, так, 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 мынаны сындырып тастайын сосын, достар. Так, енді дейтін маған қайтадан нені алу керек, ё. Так, так, ё, ну неғып болмайды, достар? Так, аха. Вот, достар, пол сындырып қарадым да, мен дейтін камень хрустящий сияқты, ал мен дейтін бір более стильный, әдеміден бастағым келіп тұр, достар. Иә, міне дейтін осы. Так, аха, аха, осылардан бастап уже дейтін сындырып, сындырып істейтін боламыз, достар. Так, кеттік. Ал осылай, осылай сындырып, сындырып істесек, әдемі үй шығатын болады. Все, соңғы не, и все, бітті, болды, достар. Міне, мына жерге істеп қой. Мен дейтін осы жерлерге де істеп жіберейік, достар. Опа, мына жерден тез істеу керек екен лава. Аха, достар, так, опа, достар, и опа, достар, все, бәрін істедім, әдемі болып тұр ғой, достар. Иә, и крышаны да істеп жіберейік, достар, а то дейтін крышада қалып қалады. Ал ол қалып қалса дейтін, тоже үйіміздің бір сәні кететін болады, достар. Иә, все, болдым, достар. Мен дейтін міне ішімде, іші дейтін уже әдемі болып қалды. Енді, достар, біз дейтін нені саламыз, достар? Әрине, достар, қазір біз дейтін уже, так, ішін, іштегі декормен айналысатын боламыз, достар. Достар, мен не істесем деп ойлап, а, достар, мен дейтін бірінші, иә, смело дейтін мен бір кітапша қойғым келіп тұр, достар, да. Прям бір әдемі, сочный қылып бір не, книжный полка қойғым келіп тұр. Достар, так, мен оларды қойып көрейін. А, түсіндім, бұлар дейтін осындай ғой да, достар. Онда дейтін мынаны қайтадан өзінің орнына алып келеміз ба, несі? А, жоқ, жоқ, достар, мен дейтін ойлап таптым. Так, біз мына жерге столдарды қойып шығамыз, достар, и осы жерлерге, так, мен дейтін бір өзімнің жақсы көретін немді қоямын, қайтадан кресломды қоямын, достар, иә. Сөйтіп дейтін мына жерге бір глобус қоямын, достар. Ал мына жерге өзімнің ноутбугымды қоямын, достар. Аха, все, болды. Так, мен дейтін уже мына жерлерді біттім, достар. Енді дейтін, достар, так, мен ойыма бірдеңе келді, достар. Так, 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 иә, достар, мен дейтін осыларды былай қойып қойдым. Және де енді қазір мен есік қоюға тырысамын, достар. Так, мысалға, мына есікті қояйын. Так, ой, опана, достар, ой, мына жаққа қойылып кеткен емес. Так, енді, а, мен түсіндім қайда, қалай, қайда қою керектігін, достар. Так, опана и опана, все, достар. Просто неғып қойдым десеңіздер, достар, мен дейтін бар ғой, ұйықтатқан кезде жительдер келеді да, мені бар ғой қарап отырады, мен қалай ұйықтағанымды да. Олар қарамас үшін мен осыны қойдым, достар. Және де мына жерге бір кішкене декор салуға болады, достар. Ну, бірақ не қойсам деп тұрмын. Ну ладно, мен бұл жерге түк істемеймін, достар. Давайте мынаны былай по приколу былай қойып қояйық. Ладно, сөйтіп мына жерге дейтін, достар, не қойсам болады до конца? Так, так, достар, осыны қоятын болдым, достар, бола берсін. Так, енді дейтін, ой, достар, әдемі болып қалды мынау. А, әдемі болса, лайктарыңызды басып кетіңіздер, сіздерден бір лайк. Міне, достар, мен осылай қойған болатынмын. Суши пуши, мынандай қағаздар. Және де, достар, өзіме бір сундук емес, мынандай бочка қоятын боламын. Мына жерге спокойно сыяды, достар. Сөйтіп дейтін, уже қазір барлық заттарымды сол жерге қойып қойсам болады, достар. Иә, міне, қазір қойып қоямын тез тез. Все, болды, достар, бәрін қойып шықтым. И все, почти біздің үйіміз дайын, достар. Так, мен не қоятынымды білмеймін енді, басқа уже түк жоқ қоятын нәрселер, иә, де жоқ, достар. Так, ну, уже бітті. Бірақ дейтін, мына жерлерге, ну ладно, давайте осындай нелерді қойып жіберейік. Ну, қолымды жуу үшін да, достар. Зато қолым жуамын да, былай келемін, жуамын, сөйтіп ана жерге екеу қойып тастайық сразу, достар. Міне, екі не қойып қоямыз. Осылай қолымды жуып кіре саламын, сөйтіп істей саламын, короче, дегендей, достар. Иә, сондай нелерді істеймін. Ну, база ғой, достар. Так, енді дейтін, мен дейтін бір не, иә, осыларды қойғым келіп тұр. Так, осы книжный полкалар негізі әдемі болып көрінеді. Болды, достар, сонымен біздің уже декорымыз бітті. Егер де видео бас подписка жасап кетіңдер, достар. Онда қарап алыңыздар, достар. Иә, онда бәріңе қош, сау болыңдар.